Ассаламу алейкум, құрметті ағайын. Бүгін көретін видеоларыңыз біраз түсінуге жеңілірек болу үшін мына Бөдес ата Ноғайұлының шежіресін біздің Мұхтар ағамызға байланысты жағын көрсетіп өтейін деп тұрмын. Бөдес атамыздан Қошық Бөдесұлы болған. Енді бас ұрпақтары мен білмеймін, сондықтан өзім білетіндігін айтып отырмын. Бұл жерде ол кісіден Нұрғожа Қошықұлы, Асқожа Қошықұлы деген екі ұлы болды. Асқожа Қошықұлы соғысқа кетіп хабарсыз кетті. Ол кісіден екі қыз қалды. Сол кезде сол екі қыздан Жаңылтай, Нағима деген екі қыз, ол кісілердің ұрпақтары бар. Бүгінгі әңгіме Нұрғожа атамыздың ұрпағы туралы, сол кісілердің отбасы туралы болады. Ол кісіден 3 ұл болған. Тоқташ Тоқтағали, Мұхтар Нұрғожаұлы деген. Тоқташ пен Тоқтағали ағамыз екеуі де соғысқа кетіп хабарсыз кетті. Бүгінгі әңгіме осы Мұхтар Нұрғожаұлы және оның ары қарай өрбіген отбасы туралы болмақ. Нұрғожа Қошықұлы, Қалымжан Тәңкеқызы. Осы атамыз бен апамыз туралы айтпас бұрын бұл кісілердің шыққан тегі туралы бір-екі ауыз сөз айта кетейік. Нұрғожа атамыз атақты Бөдес әулиенің немересі болып келеді екен. Бөдес әулие туралы білу үшін Сыдықов Мүсәйіп ағамыз жазған Жәкуля және оның заманы мен замандастар деген кітапты қарадық. Ол кітаптың ішінде біріншіден біздің өлкемізден шыққан білімді дәрігерлер деген тізімнің ішінде ең бірінші біздің Бөдес атамыз тұр. Одан кейін Дүйсенбі Қалматаев, Аббас Айманов және оның ұлы Шайбай. Айманов деген біз Сәкен Сайфуллинмен де бірге оқыған, соның досы, мына Тар жол тайғақ кешу романның кейіпкері. Ақсуат өңірінен шыққан ең бірінші дәрігерлердің біреуі Рахмет Талтақов ағамыз. Қозбағаров Ахметжан деген. Бұл кісі Алаштың арыстарының біреуі. Бұл кісінің баласы Алаш Ахметжанұлы Қозбағаров деген атақты профессор болған. Мединститутта сабақ берген атақты дәрігер. Одан кейін Ысқақ Кәбеков деген. Бұл кісі де Ақсуаттан шыққан революционер, дәрігер болған, қоғам қайраткері. Міне осындай атақты қазақтың дүлдүлдерінің ішінде ең бірінші тізімнің басында осы Бөдес атамыз тұр. Өйткені Бөдес атамызда 1852 жылы омбы фельдшер мектебі ұйымдастырылғаннан кейін алғашқылардың біреуі болып сонда түсіп, соны бітіріп, осы дәрігерлік жұмыспен айланысқан екен. Көкпектінің тас сайына кетіп бара жатқан жерде Қылы өзенінің бойында Бөдес атамыздың зираты тұр. Бөдес жатыр Қылының қабағында, қасиет нағашыдан тарады ма? Ырғызбайдың жиені ел емдепті, омбыдан фельдшер оқып жас шағында. Бөдес аруақ қонған әулие, Қыржы Ырғызбайдың жиені. Кезінде омбыдан фельдшерлік оқу бітіріп, адам емдеп атағы шыққан. Қылы бойындағы зиратын Әзірхан бастаған ұрпақтары қайта көтеріп, қасына адам түнейтін үй салған. Ауырып сырқаған адамдар аруағына жалбарынып, басына түнеп жүреді. Сол жерде Көкжайық деген ауылда Бөдес атаның атында мешіт салды. Ұрпақтары сол жердің халқы жабылып, мына суретте сол Көкжайық мешіттің ашылу салтанатын көріп тұрмыз. Сөйлеп тұрған осы біз мағлұмат алған кітаптың авторы Мүсәйіп Сыдықов. Ал енді мына фотода көріп тұрғандарыңыз Бөдес ата ұстаған омбы фельдшерлер мектебін бітірушілерге тегін берілген дәрігерлік құралдардың жұрнағы дейді. Лоңқа мен қандауыр дейді. Қандауыр деген скальпель, лоңқа деген банкі. Әдетте банкі әйнектен жасалған болады ғой. А мына банкі мынау мыстан ба, темірден бе, алтын жалатылған лоңқа дейді. Осы Бөдес атамыздың ұрпақтарының күйеу баласы Өскеменде тұратын хирург Садықов Жомарт деген жігіттің үйінде сақтаулы тұр екен осы Бөдес атамыздың саймандары. Нұрғожа ата мен Қалымжан апа Қызылжұлдыз ауылында өмір сүрді. Қарапайым жұмысшы болғанымен Нұрғожа атамызда жаңағы емдеу қасиеттері болған. Және де бұл кісі де Құранды жақсы білген. Соның бір дәлелі мына кішкентай қыздары Кенже, бұл Әсет әте мен Мұхтар ағаның қызы ғой енді, Кенже қызы. Сол ауыра беріп, аурушаң болып, содан кейін атасы мен апасына береді де айтады: Әсет әтем, осы баланы сіздер алып емдеп алыңыздар, біз өсіре алмайтын сияқтымыз деп. Кенжені атасы ұшықтап, емдеп, құлан таза жазып, адамға өсіріп шығарды. Міне осындай қасиеттері болды Нұрғожа атаның. Қой аузынан шөп болмайды дейді ғой, сондай момын, зияны жоқ, жақсы кісі болды. Адамгершілігі де мол.
Қалымжан апа да тура сондай, екеуі бір-біріне сай болды. Жақсы адамдар еді. Нұрғожа атамыздың Мұхтар ағадан басқа тағы да Тоқташ, Тоқтағали деген екі ұлы болған. Екеуі де соғысқа кетіп хабарсыз кетті. Мұхтар аға гәне аман есен келіп осы отбасының ұрпағын жалғастырды. Мұхтар Нұрғожаұлы 1925 жыл туған, 1975 жылы қайтыс болды. Ақсуат ауданы Құмкөл ауылында туған. Мұхтар ағамыз әскерде 1950 жылға дейін Румыния жерінде міндетін атқарыпты. Мына суреттерде Әкімбеков ақаммен бірге әскерде болған кездерін көріп тұрмыз. Әскери билетіне қарасақ, 8 апрель 1945 жылы присяга қабылдапты. Үлкен соғысқа қатыспағандықтан ағамызды соғыстан кейін 1950 жылға дейін әскер қатарында алып қалған. 1950 жылы әскерден келе салып, Ақсуатта почта самолетін қарсы алатын қызметте болған. Ол кезде почта Як-12 деген самолетпен тасыпты. Ол самолеттің көп кемшіліктері болған. Мысалы, оның моторы завайт етпей, сырттан бір адам клюшка сияқты үлкен таяқпен пропеллерді регулировать етіп, бір жағдайға келтіргенше мотор завайт етпейді. Осы жұмыстарды Мұхтар ағамыз орындап жүрген. Екінші кемшілігі, ол самолеттің қонуы өте қауіпті болған. Сондықтан осы Як-12 деген самолеттарға өте тәжірибелі, жауапкершілігі жоғары адамдарды отырғызған. Осы Ақсуатқа келетін самолетті сол кездегі атақты ұшқыш Қажытай Шалабаев ағамыз жұмыс істепті. Қажытай Шалабаев, өздеріңіз білесіздер, Қажымқан атамыз өзі ақша жинап, Сталинға мынау менің соғысқа қосқаным деп бір У-2 деген самолет жасатқан ғой. Сонда Қажекеңнің сұранысы, осы самолетқа бір қазақтың баласы отырсын, және самолеттің атын Амангелді Иманов деп қояйық деп. Сол сұрауларын бәрін орындап, осы самолет сол кездегі жақсы ұшқыштардың біреуі Қажытай Шалабаевқа беріледі. Осы самолетпен ол кісі өте көп соғыстың аяғына дейін соғысып, аман есен келеді. Сол Қажытай ағамыз Ақсуатта әлгі почтовый самолетті ұшырады екен. Осы жағдайда Мұхтар ағамыз екеуі танысып, достық қарым-қатынаста болады. Ол кезде сол самолетпен үйге келіп шай ішіп, не болмаса тіпті Ақсуатта қонып қалатын жағдайларда болады екен. Бұдан кейінгі жылдары Мұхтар ағамыз осы байланыс торабында жұмыс істеді ары қарай. Міне мына құжатты қарасақ, удостоверение 000919 товарищ Нұрғожину М. межрайонному контролеру предоставляется право входа во все почтовые вагоны и проезда и таковых без предъявления железнодорожного билета на участках в пределах Семипалатинской области. Основание. Правила о перевозке почты по железным дорогам. Зам начальника главного почтового управления Министерства связи СССР-дің қолымен. Келесі құжатта міне управление Министерства связи удостоверение 564 предъявитель всего товарищ Нұрғожин Мұхтар действительно является инструктором Ақсуатского РУС. Міне осылай Мұхтар ағамыз мына байланыс торабында өмір бойы жұмыс істеді, адал жұмыс істеді. Мұхтар ағамыз адамгершілігі мол, ақ көңіл, елге көмектесуге әр уақытта дайын тұратын сондай бір керемет азамат болды өмірде. Әсия Қыдырбаева 1920 жыл туған, 1970 жыл қайтыс болған. 1920 жыл Ақсуат ауданы Қарғба ауылында дүниеге келді. 37 жылы Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданының Ақжар ауылында 7 класты бітірді. 37 жылдың июнь айынан бастап Ақсуат ауданында жаңа мектеп бастауыш мектебінде мұғалім болып жұмыс істеді. 38-41 жылдары Ақсуат аудандық комсомол комитетінің алғашында екінші, содан кейін бірінші хатшысы болып қызмет атқарды. 40 жылы КПСС қатарына кірді. 41-42 жылдары халыққа баспасөз тарату агенттігін Ақсуат аудандық ұйымдастырушысы болып тағайындалды. 42-43 жылдары Ақсуат аудандық совет атқару комитетінде кадрлар бөлімінің меңгерушісі болып жұмыс істейді. 43-45 жылдары Ақжайлау ауылдық советінде
председатель болып жұмыс істейді. 45-46 жылдары Ақсуат аудандық әлеуметтік қамсыздандыру бөлімінде инспектор болып жұмыс істеді. 46 жылдың декабрь айынан бастап 70 жылдың июнь айына дейін аудандық байланыс торабы жанындағы баспасөз тарату агенттігінің аудандық ұйымдастырушысы болып қызмет істеді. Осы жұмысты істеп жүріп 1970 жылы пенсияға шықты. Бүкіл саналы өмірінде аудандағы қоғамдағы жұмыстарға белсене араласты. Қазақстанның еңбекші әйелдерінің бірінші съезінің делегаты. 1940 жылы өткен Қазақстан комсомолының 3-ші съезіне делегат болып сайланды. Әсия апайымыз 1935 жылы ноябрь айында Қазақстанның қыз-келіншектерінің бірінші съезіне қатысты. Бұл кезде Әсия апай бәрі жоғы 15 жаста еді. Одан кейін 1940 жылы бүкіл қазақстандық комсомолдар съезіне делегат болып барып қатысты. Басқа сол сияқты көптеген жиналыстарға, көптеген форумдарға қатысып жүрді. Енді тағы да бір айта кететін жағдай, туыстарымыз 1955 жылы Қытайдан Жарма ауданына Михайловка деген жерге көшіп келгенде, ізденіп соларды барып Ақсуаттың Қарой деген жеріне көшіріп алып келді. 62 жыл тағы да біздің туыстар Аягөз ауданының Таңсық деген жеріне келгенде де осы Әсия апайымыз өзі инициативасымен барып, соларды халық қалғандарын бәрін көшіріп алып келді. Сондай туысшыл, елге жақсылық жасап тұратын өжет, осындай адам еді Әсия апайымыз. Әсия апай мен Мұхтар ағаның үлкені Лена апайымыз Қазақ педагогика институтын бітіріп, 35 жыл Самара ауданында мұғалім болып жұмыс істеді. Жездеміз Қалелов Мәукеш аға Алматы ауыл шаруашылық институтын бітіріп, Самара аудандық атқару комитетінің орынбасары болып, одан кейін кәсіптік техникалық училищесінде аға оқытушы жұмыстарын істеді. Мәукеш аға 2013 жылы 75 жасында қайтыс болды. Бұл кісілерде 5 баладан 8 немере, 5 шөбере бар. Балалардың бәрі жоғары білімде, әр қалада бақытты өмір сүріп жатыр. Міне мына фотода үлкендері Гүлнараның семьясын көріп тұрмыз. Күйеу баланың аты Нұриддин. Мынау екінші бала Индира, күйеу бала Құсбек, ұлдары Сағынтай. Лена апайдың жанында Эльмира Балнұраймен, мынау кіші қыздары Жанат пен күйеу бала Болат. Мына фотода кенжесі Қанат отбасымен, келіннің аты Әсем, балаларымен бәрі бірге түскен фото. Дариға апайымыз 1973 жылы Семейдегі Мұқан Төлебаев атындағы музыка училищесін бітірді. Сол жылдан бастап Үржар музыка мектебінде мұғалім және оқу меңгерушісі қызметтерін атқарды. 1997 жылдан бастап зейнеткер. Ұлы Қайрат 1997 жылы Алматы шекара институтын бітірді. 2020 жылға дейін әртүрлі шекара қызметтерінде жұмыс істеді. 2021 жылдан бері запастағы полковник. Келіні Әсел 2001 жылы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің психолог мамандығы бойынша бітірді. Қазір сол мамандық бойынша Семей қаласындағы нөмір 7 лицейінде жұмыс істеп жүр. Немерелері Айнел 20 жаста, Айғаным 16 жаста. Мұхтар аға мен Әсия тәтемнің бірінші ұлы Шаяхмет 1952 жылы өмірге келген. Өкінішке орай 2020 жылы 68 жасында қайтыс болып кетті. Семейдің автомех техникумын бітірген. Өз мамандығы бойынша да жұмыс істеді. Өз мамандығы бойынша Ақсуатта, Талдықорған облысында, Семейде жұмыс істеді. Бірақ кейіннен нарық заманы келгеннен кейін жеке кәсіпкерлікке ауысып, базарда сауда жасады. Жеңгеміз Айман екеуі Алмас деген ұл өсірді. Алмас та қазіргі уақытта жеке кәсіпкерлікпен айналысып жүр. Ресей мемлекетімен жұмыс істейді. Үлкен немерелері Әлем Бөдес атасының жолын қуып, медицина саласында жұмыс істеп жүр. Алмас, Әсем келін екеуі Семейде мамаларымен бірге тұрады. 2 кішкентай балалары бар.
Енді әсет әтем қызы Бағила медсестра лаборант болып жұмыс істеген. Кейін кезде кәсіпкерлікпен, саудамен айланысты. Жолдасы сержанмен екеуі Семейде сержант зоотехник. Енді балаларына келсек, Бағиланың балалары үлкендері Талғат пен келін Әсия екеуі бірдей дәрігер. Олар Ақсуда жұмыс істеді, қазіргі уақытта Астанада тұрады. 3 балалары бар. Одан кейінгі ол Бауыржан, келін Ақмарал. Бауыржан да әртүрлі финансовый қызметтерде істейді. Кәсіпкерлікпен айланысады. Ақмарал прокуратурада істейді. 2 балалары бар. Екібастұз қаласында тұрып жатыр. Кішкене қыздары Әлия, күйеу баланың аты Анвар. Бұлар Астанада тұрған, қазіргі уақытта Америкада Хьюстон деген қалада тұрып жатыр. Күйеу бала мұнай саласында жұмыс істейді. Осылай өсіп жатыр осы Бағиланың балалар ұрпақтары. Әсет әтеміз бен Мұхтар ағаның ортаншы ұлы Нұрлан. Келіннің аты Нұрғайша. Нұрлан финанс техникумын бітіріп, Ақсуат ауылында сақтандыру мекемесінде жұмыс істеп бастаған. Содан кейін екеуі қалаға көшіп келді осы Семейге. Семейде екеуі де әртүрлі қызметтерде істеді. Бір ұл, бір қыз өсірді. Қыз Әйгерім, Әйгерімнен 2 немере көріп отыр. Айбектен 1 немере. 2 балада жұмыстары жақсы. Олар Астанада тұрып жатыр. Осы балалары мен немерелері мен Нұрлан мен Нұрғайша бақытты, жақсы өмір сүріп жатыр. Әсет әтем мен Мұхтар ағаның Кенже деген қыздары, міне Кенже өскен кезі бой жетіп, Ерқазы деген жігітке тұрмысқа шықты. Екеуі Қызылкесікте басында почтада жұмыс істеді. Кенже бастық болып, Ерқазы да сол мекемеде жұмыс істеді. Содан кейін Сәтбаевқа келіп жұмыс істеді осы жұмыста. Содан кейін нарық заманы болған кезде бұлар базарда сауда жасап, кейіннен Алматыға көшіп кетті. Алматыда да сол әртүрлі жұмыстар. Кенже мен Ерқазды 2 бала, Олжас, Айдос деген. Балалардың екеуі де жоғары білімді. Олжас энергетика саласында, Айдос әскери қызметте жұмыс істейді. Осы 2 баладан да 3 немере сүйіп отыр. Кенже мен Ерқазы. Ерқазы қайтыс болып кетті. Кенже қазір Астанада Айдостың қолында тұрады. Мұхтар аға мен Әсет әтеміздің ең кенжесі Нұржан. Әсет әтем қайтыс болғанда Нұржан бәрі жау 9 жас деп Лен апайдың қолында өсті. Жол құрылыс институтын бітірді. Құрылыста да жұмыс істеді, бірақ содан кейін бүкіл өмірін осы ішкі істер бөлімінде следователь болып, осы сол жұмыстың маманы болды. Жолдасы Альмира пенсионный фондта жұмыс істеді Шығыс Қазақстанда. Қазір зейнеткер болса да сол жұмыстарын жалғастырып жатыр. Енді қыздары Лейла Алматы мединститутын бітірген, профпатолог, врач, дәрігер, ТМК-да жұмыс істейді. Күйеу бала Арман ТО ем алу плюс деген мекемеде директор, генеральный директор болып жұмыс істейді. 2 кішкентай немерелері бар бұлардың. Бұлай Өскеменде тұрып жатыр, аман есен, бәрі жақсы.